Алматыда жазушы журналист Рахметолла Райымқұловтың туғанына 110 жыл толуына орай ғылыми-практикалық конференция өтті. Жиында қос кітаптың тұсаукесер рәсімі жасалып, ескі суреттер мен кітап көрмесі ұйымдастырылды. Сонымен қатар қайраткер тұрған үйдің қабырғасына естелік тақта орнатылды. Талантты жазушы Рахметолла Райымқұлов саналы ғұмырын шығармашылыққа арнаған. Жазушының қылғаламынан шыққан Қаражорға романы мен Жасыл белес түйелі адам повестерінің шоқтығы биік. Қаламгер 1913 жылы 11 мамырда қазіргі Ташкент облысы Бостандық ауданы Қараманас ауылында дүниеге келген. Ол 2-ші дүниежүзілік соғысқа дейін мерзімді баспасөзде еңбек етті. Соғыстан кейінгі өмірін жазушылыққа арнаған тұлғаның мұрасын балалары жаңа форматта ұсынды. Папамның бүкіл шығармаларын цифрландырып, бүгінгі таңда папамның шығармалары, ол кісі туралы жазылған мақалалар, өзінің архивтегі шығармаларын, суреттерін және жарық көрмеген өзінің жастай жазған керемет әңгімелерін біз бүгін цифрландырып, бәрін сол оқырмандарға әкелдік. Рахметолла Райымқұловтың бірқатар жазбалары 110 жылдығына орай жинақталып, ғибратты ғұмыр айдарымен жарық көрді. Оған қоса балаларға арналған сұргөбілік атты әңгімелер жинағы да оқырманға жол тартты. Жазушының шығармасынан нәр алып, қылғаламды сергеткен шәкірттері де аз емес. Олар Райымқұлов еңбегін әлі күнге дейін жоғары бағалайды. Бұл кісіден ең бірінші біздің алатын өнегеміз тіл байлығы. Жазушының тілі өте жақсы, былай құнарлы, қазақ тілі осы кісінің шығармаларында бар. Содан кейін суреткерлік. Енді суреткерлік таланты бір ерекше, жаңағы табиғат пенен адам тағдырын байланыстырып отырып жазғандағы. Бұл кісінің шығармаларында бір болашаққа деген сенім бар. Рахметолла Райымқұлов Достық даңғылы 44-ші үйде тұрған. Бүгін сол үйдің қабырғасына мемориалдық тақта орнатылды. Жазушының 110 жылдығына арналған шаралар Өзбекстанда жалғасын табады. Аршын Кемелжан, Валентин Лобанов, Хабар 24, Алматыдан.